Ақтөбе облысының 712 тұрғыны мәжіліс пен түрлі деңгейдегі мәслихат сайлауына түсуге өтініш берген. Облыстық комиссия олардың 643-ін тіркеді. Парламенттің төменгі палатасындағы бір орынға 16 үміткер ниетті болса, олардың екеуі салық декларациясын рәсімдеуде мүлт кетіп, саяси додадан сырт қалған. Сайлаушылар облыстық мәслихатта 71 кандидаттың арасынан іріктеп алады. Ең көбі аудандарға тиесілі. Бұларда 425 үміткер тіркелген. Айта кету керек, Ақтөбе облысында 525 сайлау учаскесі жұмыс істейді. Жергілікті атқарушы биліктің дерегіне сәйкес, өңірде 562590 облыс тұрғына дауыс беруге қатысуға тиіс. Ең көп кандидаттардың түсіп жатқаны ол енді Астана және Алматы қалалары мегаполистар бойынша, облыстар бойынша ең көп енді бізде ол есептеледі. Облыстардың ішінде 16 адам бір мандаттық округте, яғни бір орынға 16 адам таласып отыр деген сөз. Облыс мәслихатында бір сайлау округінен 7 адам тіркеліп тұрған кандидаттар бар қазір. Ол бір орынға 7 адам түсіп жатыр деген сөз.